Маңғыстау өңірі Қазақстанның оңтүстік батыс бөлігінде орналасқан. Ең биік нүктесі Шығыс Қаратау жотасындағы Бесшоқы тауы. Ал ең төменгі нүктесі Қарағия немесе Батыр ойысының түбі. Бұл ойыс өзінің тереңдігі жағынан дүние жүзінде 5-ші орын алады. Бұрын түбек аумағы республикалық археологиялық картада Ақтақ күйінде көрсетіледі. Маңғыстау мәдениетінің көптеген ескерткіштері өткеннің куәлері. Армысыздар, құрметті көрермен. Қазір біз Шетпе елді мекенінен шығып жазық далада тұрмыз. Бұл жердің бір кереметі жусанның иісі аңқып тұр. Ауа райының құбылғанына қарамай, бүгін біз Шерғалаға саяхат жасаймыз. Сіздермен саяхат бағдарламасы және мен Данияр Базарқұлов. Бізбен бірге болыңыздар. Маңғыстау Қазақстан Республикасының туристік саласын дамытуда үлкен мүмкіндігі бар аймақ. Бұл жер шөл даланың керемет ландшафтарының барлық түрін, қарт Каспийдің көгілдір суы мен шексіз құмды жағажайын, көшпелі сәулет өнерінің жарқын да қайталанбас үлгілерін, қазақтың алғашқы қауымдық дәстүрлі мәдениетін өзіне толық сіңірген өлке. Құрметті көрермендер, орман мен тоғайды, тау мен тасты аралап жүріп, біз Қазақстанның түкпір-түкпірінде, көрікті жерлерінде көп болдық. Бірақ әр жердің өзінің ерекшелігі бар. Сол ерекшеліктердің бірі мына жердегі домалақ пішінді тастар. Осы домалақ тастардың өздері табиғатқа ерекше сұлулық беріп тұр. Сіздермен саяхат бағдарламасы. Бізбен бірге болыңыздар. Шар тектес тастардың көлемі мен түсі әртүрлі. Бірақ құрамы құм шөгінділері мен саз балшықтан тұрады. Бұл тас үйінділерін ғалымдар конкреция, яғни жұмырланған минералды түзіліс деп атайды. Қалай пайда болғаны туралы нақты пікір жоқ. Мүмкін бұл тастар жер қыртысындағы белсенді тектоникалық жарылыстар нәтижесінде туындайтын электрлі разрядтардан пайда болуы ықтимал. Жергілікті аңыздардың бірінде Маңғыстауға қаптаған жаулар келіп, ол жерді басып алған екен. Тұрғындар қолдарын көкке жайып, көмек сұрай жалбарынғанда кенет күн күркіреп, найзаға ойнап, нөсер жауын болады. Сол сәтте жаудың барлығы тасқа айналып кеткен көрінеді. Шерғала Маңғыстау облысының төсінде орналасқан тау түзілісі. Ол жерге бару үшін алдымен Қазақстанның солтүстік батысында орналасқан Ақтау қаласына келесіз. Бұдан әрі 2,5 сағат жол жүрсеңіз, Ақшыңқыр, Сайын, Жыңғылды елді мекендерін артқа тастап, Шетпе кентіне табан тірейсіз. Міне, дәл осы жерде ғажайып тау Шерғала бар. Құрметті көрермен, міне Шетпе елді мекенінен 40-50 шақырым қашықтықта орналасқан Шерғалаға біз де келіп жеттік. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл бір қарағанда киіз үйге ұқсайтын тау шатқалы туралы аңыз әңгімелер өте көп. Олай болса, жақынырақ барып тарихымен танысайық. Аңызға бөленген Шерғала тауы Маңғыстау облысының табиғи символы болып табылады. Ол белгілі бақылау нүктесінен қарағанда Ақмыш жерінің ғажап қатпарындағы мифтік алып көшпелілер қойған аса ірі киіз үй тәрізді көрінеді. Аңыз бойынша бір кездерде ержүрек батырлар қаптаған жауларынан қорғанып Шерғала тауына тығылған екен. Ерлік пен еркіндіктің өтеуі Шерғала тауы осыдан шықса керек. Әйгілі Жібек жолының қызып жатқан кезінде талайларға көлеңке пана болған десе. Кейбір аңыздар бойынша бұрынырақта Шерғаланың төбесінде кішкене қалашық болған. Халық сол жерде өмір сүріп, дұшпандардың шабуылынан қорғанған екен. Таудың солтүстік бөлігі үздіксіз соққан желдің әсерінен қажалып, өзгеріске ұшыраған.
ал оңтүстік бөлігі мен шығыс жағы тік жарлы, жоғарғы жағы тегіс, адамның жүріп тұруына ыңғайлы. Шерғала тау шатқалын аралап жүріп, тіпті уақыттың қалай өткенін байқамай қалдық. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, керемет, ғажайып жер. Шерғалаға келіп, ерекше бір сезімге ендік. 1851 жылғы геологиялық экспедицияның құрамында Маңғыстауда болған поляк революционері Залесский Шерғалаға алыстан қарағанда Римнің керемет пантеондарын, ежелгі замандардың ескерткіштерін көргендей боласың. Жақындап келгенде жеке қабырғалардың колонналарын, қираған мүсіндер сияқты ақтаулардың бағандарын көресің деп жазып, Шерғала қырқасының суретін салып алған. Бұл сурет Залескийдің Қырғыз даласындағы өмір атты альбомы 1856 жылы Парижде, 1989 жылы Алматыда қазақ тілінде жарық көрді. Ал жергілікті ақындар болса, Шерғала таудың бөркеді, айрақты таудың көркеді деп жырға қосқан. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жер ғажап. Сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Тіпті бір басқа әлемге тап болғандай әсерде боласыз. Бұл жерді келіп көзбен көру керек. Егер сіз Маңғыстау өңірінде болсаңыз, міндетті түрде келіңіз. Мына жан-жағымызда бірнеше үңгір орналасқан. Ел аузындағы аңыздарға сүйенетін болсақ, біздің арғы ата-бабаларымыз мына таудың жоғарғы бөлігінде жаудан қорғанған деседі. Сіздермен саяхат бағдарламасы. Шерғала тауы оңтүстік батыстан солтүстік шығысқа қарай 100 шақырымға созылып жатыр. Ал ені 15-20 шақырымды құрайды. Қырқа арабша жолбарыс қала деген мағынаны білдіреді. Қырқадағы жылдық жауын шашын мөлшері 150-200 мм. Топырағы құнарсыз. Көбіне жусан, сараң шөп өседі. Тағы да бұл жердің ерекшелігі дауысыңызды қатты шығарып айғайласаңыз тау жаңғырып қоя береді. Өздеріңіз куә болыңыздар. Ғажап. Бұл жер таулы аймақ болған соң ауа райы салқын. Сол себепті саяхатқа шығарда жылы киінгеніңіз дұрыс. Ал егер Шерғаланың түнгі көрінісіне куә болғыңыз келсе, арнайы дала саяхатына арналған жеңіл әрі тез жиналатын шатыр алып барып, түнеуіңізге әбден болады. Алайда міндетті түрде дәрі-дәрмек, сіріңке, шам, карта алуды ұмытпаңыз. Ал егер осы өңірдегі қонақ үйлердің біріне түнейін десеңіз, олардың құны адам басына 7000 теңгеден 26000 теңгеге дейін барады. Саяхат фирмалары арқылы барсаңыз, бір адам үшін тәулігіне 13000-15000 теңге көлемінде қаржы шығарасыз. Тамақтану мәселесіне алаңдамасаңыз да болады. Ұлттық, шығыс, Европа тағамдарының түрі-түрі бар. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл Шерғала шатқалының үлкен үңгірлерінің бірі. Ғажап көрініс. Келіңіздер, көріңіздер. Бүгін біз сіздерді Шерғала шатқалымен таныстырдық. Сіздермен болған саяхат бағдарламасы және мен, Данияр Базарқұлов. Қазақстанның тағы бір көрікті жерінде кездескенше, сау болыңыздар.